Апам маған құрсақ шашу жасайын деп жатыр. Ауылдың бүкіл қыз келіншектерін шақырамыз. Сізді әдей арнайы шақыруға келдім. Рахмет, құтты болсын. Ертерек болсаң енді балаңды бауырыңа ал. Аумин, рахмет. Иә, апама енді. Сендердің балаларың ерекше ғой. Қайрат енді үйдің кенжесі. Иә. Атам да күтіп жүр. Әкем де күтіп жүр. Оның үстіне атамның керемет сыйлығы бар ғой дайындаған шөбересіне. Иә, білемін ғой. Сендердің бақытты болғандарыңнан басқа не керек оларға? Бізге қарағанда Қайратты көп уайымдайды ғой. Болмайтын нәрсеге кейде ұрсысып таласып қалып жатамыз енді. Болады ғой енді арасында. Дұрыс айтасыз. Сонда да енді сендер қара шаңырақтың иесісіңдер. Сендердің жауапкершіліктерің ерекше. Сол себептен шыдамдылық керек. Қай әйел өзінің отбасының берекесін ойламайды? Екі адам болғаннан кейін екі түрлі мінез ғой. Иә. Не маған ақыл айтып кеттің? Өзіңнің күйеуіңді жөндеп алшы деп тұрған жоқсың ба? Жоқ, әпке. Бәрі жақсы болады. Уайымдамаңыз. Мен жағдайымды енді білесіңдер ғой, енді оның несін жасырамын енді. Біліп жүрсіңдер. Сол ма айтайын дегенің? Енең бар, келінсің бар енді үйіңе, мен де гүлімді суарайын. Тірліктерім көп. Иә, болды әпке. Онда сен бүгін кешке күтеміз ә сізді. Барам ғой. Мені бір құдағи тойға шақырғандай қылмаңдаршы, барам ғой. Енді күтеміз ғой сізді. Жақсы. Жарайды, жақсы әпке.